Көптеген жылдар бойы біздің тамақтануымыз денеміздің денсаулығын сақтауда бірінші орынға шығады. Өйткені метаболизмнің баялауы аясында біз денемізді қолдау және көмектесу жолдарын іздеуіміз керек. Бұл жерде көмекке келетін дұрыс тамақтану. Бұл бейнеде мен 50 жастан кейін диетамызға қосылу керек өнімдерді жинадым. Тек 50-ден кейін емес, тіпті осы жасқа жеткенге дейін де бұл өнімдер тек пайдалы болады. Ендеше видеоның соңына дейін көріңіз. Қызықты әрі дәмді болмақ. Ендеше бастайық. Айтпақшы, менің арнама жазылуды ұмытпаңыз. Сонымен қатар жаңа шығатын видеоларды жіберіп алмас үшін қоңыраушаны басыңыз. Сонымен 50 жастан кейін диетаңызға міндетті түрде қосу керек бірінші өнім қызылша. Айта кету керек, қызылша біздің дүкендеріміздің сөрелеріндегі ең пайдалы көкөністердің бірі, және де қызылша бәрімізге қолжетімді. Неліктен ол соншалықты пайдалы? Біріншіден, қызылшада талшық көп. Дені сау ересек адам күніне 30 грамм талшықты тұтыну керек, ал көбіміз бұл норманы орындамаймыз. Талшық біздің асқазан ішек жолымызға жақсы көмектеседі, қан тамырларын емдейді, холестерин профилін жақсартады және жалпы өте пайдалы. Қызылшада фолий қышқылы, марганец, магний, темір, калий, С, А және Б6 дәрумендері өте көп. Қызылшада бетаин сияқты құнды зат көп. Біздің асқазан ішек жолдарының жұмысын жақсартумен қатар, қызылша қан қысымын төмендететіні де дәлелденген. Қан қысымын мәселесі қартайған сайын көпшілігіміздің басымызға келері анық. Сізге қызылшаны көп жеудің қажеті жоқ. Айтарлықтай оң әсер ету үшін күніне 50 грамм жеткілікті болады. Келесі өнімге көшейік. Орамжапырақ тектес көкөністер. Бұған 40 қабат бруссель өскіндері, брокколи, руккола, шпинат, репо, редис, гүлді 40 қабат және тағы басқалары кіреді. Айта кету керек, орамжапырақ тектес көкөністер соңғы жылдары зерттеушілердің үлкен қызығушылығын тудырды. Өйткені ағзамызға берер өте пайдалы және қызықты қасиеттері ашылды. Мысалы, орамжапырақ тектес көкөністердің қатерлі ісік ауруының алдын алуға көмектесетіні байқалды. Оның ішінде брокколи чемпионы. Ондағы бірқатар заттар қатерлі ісік қаупін азайтады. Сонымен қатар жекелеген зерттеулер тіпті брокколиде көп мөлшерде жеу. Бұл зерттеуде күніне 1-8 килограмм болған көрсетті. Кейбір жағдайларда тиімділігі химиотерапияның әсерімен пара-пар болған деседі. Бірақ бұл жерде айта кететін жайт, ешбір жағдайда үйде мұндай мөлшерде брокколи жеуге болмайды. Бұл мамандардың бақылауындағы эксперименттер болған. Қалыпты жағдайда күн сайын 100-200 граммға дейін орамжапырақ тектес көкөністерді жеу жеткілікті, және бұл өте жақсы оң әсер береді. Сондай-ақ орамжапырақ тектес көкөністерде біз жиі ала бермейтін және өте пайдалы талшықтардың көп мөлшері бар. Олардың құрамында С дәрумені және К дәрумені сияқты көптеген дәрумендер бар. К дәрумені туралы сирек айтылады, бірақ өте маңызды витамин. Және ол жасыл көкөністерде кездеседі. Антиоксиданттардың көп мөлшері бар. Сондай-ақ В дәрумені өте көп. Әрі қарай жүрейік. Келесі элемент қара өрік. Бала кезінен біз қара өрікті олардың іш жүргізетін әсерімен байланыстырамыз, және бұл шынымен де шындық екенін айтуым керек. Бұл жағдайды ескере отырып, әрине күн сайын қара өріктерді артық жеудің қажеті жоқ. Бірқатар зерттеулер одан айтарлықтай пайда алу үшін күніне 2 қара өрік жеу жеткілікті екенін көрсетті. Күніне 2 қара өрік ішектердегі өте пайдалы микрофлораның дамуына ықпал ететінін атап өтілді. Оның үстіне әрине қара өрік нәжісті қалыпқа келтіреді. Сондай-ақ құрамында бірегей дәрумендер мен антиоксиданттар бар. Бұдан калория мөлшері көтерілмейді, сондықтан бір ғана пайда болады. Әрі қарай жүрейік. Келесі зат балық. Әрине жаңа піскен балыққа артықшылық беру керек, және сіз оның консервіленген түрлерін тұтынбағаныңыз абзал. Яғни жаңа піскен лосось, тұздалған майшабақ немесе консервіленген тунецке қарағанда әлде қайда жақсы. Жалпы аптасына кем дегенде 2 порция балық жеу ұсынылады. Әр порцияда 100 граммнан, яғни аптасына кем дегенде 200 грамм балық жеу керек. Адамдарды бірнеше топқа бөлген үлкен зерттеулер жүргізілген болатын. Бірінші топ қызыл етті, яғни сиыр, шошқа етін көп жеді. Екінші топ негізінен ақ етті, яғни құс етін жеді. Бұл тауық, күрке тауық. Ал үшінші топ негізінен балықты жеді. Яғни жануарлар ағуының негізгі 3 көзі: қызыл ет, ақ ет және балық. Зерттеу өте ауқымды болды. Бұл бірнеше ондаған мың адамға арналған және ол өте ұзақ уақытқа созылды. Нәтижесінде қызыл ет жейтін топта өмір сүру ұзақтығы ең қысқа болған. Ақ етті жегендер ұзағырақ өмір сүрді. Бірақ ең ұзақ өмір сүретін адамдар негізінен балықты жейтін топта болды. Осылайша балық ағуыздың ең пайдалы көзі болып табылады. Сондай-ақ фосфор өте көп. Теңіз балықтарының сорттарында да көптеген құнды омега-3 және басқа да өте маңызды микроэлементтер бар. Сондықтан диетаға балықты қосу керек.
Әрі қарай жүрейік. Келесі элемент жаңғақтар. Жаңғақтар біздің асқазанымыз үшін өте ауыр тағам болғанына қарамастан, олар біздің диетамызға өте үлкен емес көлемде қосылуы керек. Күніне бірнеше жаңғақ жеткілікті, бірақ бәрібір олардың бізге әкелетін пайдасын елемеуге болмайды. Өйткені жаңғақтар қоректік заттардың қоймасы болып табылады. Бұған омега-3, талшық, ақуыз және дәрумендердің бүкіл кешені кіреді. Әсіресе майды ерітетін Е және А дәрумендері. Бұл жүрек пен қан тамырларымыз үшін өте қажет. Магний сияқты өте пайдалы минералдар, бадам, фундук және пісте сияқты әртүрлі жаңғақтар бар. Әрі қарай жүрейік. Келесі тармақ сүт өнімдері. Өйткені ересек адам күніне 1000 мг кальцийді тұтыну керек, ал 60-тан кейін күніне 1200 мг кальцийді тұтыну керек. Ал біздің басым көпшілігіміз бұл кальций қажеттілігін қанағаттандыра алмаймыз. Айтпақшы, 50 жастан кейін бұл өте маңызды болады, өйткені біз бәріміз организмнен кальцийді шаймалау процестері туралы, остеопороздың дамуы туралы, яғни сүйектеріміздің сынғыштығы туралы және кальций препараттарын жас ұлғайған сайын ұсыныла бастайтынын естиміз. Өйткені көпшілігімізде кальций жетіспейді. Бірақ ең жақсысы кальцийді табиғи көздерден жинау. Міне сүт өнімдері бұл жерде көмекке келеді. Ең алдымен бұл әрине ірімшік, сонымен қатар йогурт, айран және тағы басқалары. Рас, бұл жағдайда сапа мәселесі өте өзекті мәселе екенін айту керек. Өйткені біз дүкеннен немесе супермаркеттен йогурт немесе айран сатып алсақ, өте орташа сапалы өнімдерді жиі кездестіреміз. Мысалы, йогурттарға крахмал жиі қосылады. Йогурттағы крахмалдың не істейтіні анық емес. Шын мәнінде біз йогурт бөтелкесін алып, зат белгідегі ингредиенттерді қараймыз. Онда крахмал жазылған. Өндірушілердің бұл айласын түсіндіру өте оңай. Олар табиғи қоюландырғыш ретінде крахмал қосады. Қалың консистенциясын алу және дәмін арттыру үшін, былайша айтқанда. Бірақ бұл құнды бифидобактерияларға бай болу керек, нағыз сау айран бола алмайды. Сондықтан ең жақсы нұсқа әрине айран мен йогуртты үй жағдайында жасау. Оны істеу қиын емес. Тоңазытқышта сақталатын арнайы ұйытқы сатып аламыз. Содан кейін рецепт бойынша оны сүтке қосып қайнатылады. Нәтижесінде пайдалы бифидобактериялы бар нақты өнім аламыз. Сондықтан бұл өнімдерді күнделікті рационыңызға қоссаңыз, тез арада күш пен қуат сезімін сезінесіз. Айтпақшы, біздің денемізге пайдалы деп ойлайтын тағы қандай өнімдерді білесіз? Комментарийге өз ойыңызды жазып, достарыңызбен бөлісе кетіңіз. Келесі видеоға дейін көріскенше сау болыңыз.